Сәлем, қалдарыңыз қалай? Всем привет. Привет, дорогие мои. Қазір жиналысым басталғанша аз ғана уақытым бар. Осы кезде кішкене сұрақтарға жауап беріп, прямой эфир жасап деген сондай ой болды да, сразу шыға салдым. Инстаграмның тікелей эфирінің бір жақсы жері, қосасың, шығасың, ойыңды айтасың, и мне это ужасно как нравится, очень люблю. Столько всего происходит, я не успеваю рассказать. Ертең түнгі шайды, наверное, айтып берем бәрін. Қаншама проектлер болып жатыр, қызық жаңалықтар болып жатыр. Пробкада жоқ қазір онша ше, шопыр қызға шығып бәрін айтатын. Вот, рахмет. Жаңағы мен сторисқа қойған видеоны көріңіздер. Там как раз таки объясняется игромания жайлы айтылып жатыр. Балалардың арасында қалай басталады. Поэтому ата-аналар ұлдарыңызға, қыздарыңызға абай болыңыздар, қараңыздар. Яғни жаңағы кішкентай баланың ақшаны қалай құртатынын байқау керек та. И сол әрекетіне қарай негізі балаларды көзден таса қылмау керек қой. Я понимаю, әркімде әртүрлі проблема. Мен мысал үшін жаңағы видеоматериалда маған ұнағаны тек қана ер кісілерді көрсеткен жоқ. Сол жерде кәдімгі бала шағасы бар, отбасылы әйелді көрсетіп жатыр да. Как она думала закрывать какие-то ежедневные потребности, мысалы продуктыге ақша деген сияқты нәрсені майда шүйде ақшаны салып, ары қарай 25 миллион қарызға біткені туралы да. Это ужасная статистика, ужасная. Арбитраж туралы мен білмейді екем, бірақ өте көп сұрақ келеді маған осы туралы. Менің түсінгенім, это купли-продажи валюты. Бірақ қараңыздар, біздің Қазақстан Республикасы мемлекетінде шетелдік валютаның сатылып және жаңағыдай сатылуына, сатып алуына ұлттық банк жауап береді. Ол ақшаның барлығы ұлттық банк арқылы контрольда отыру керек. Мысалы, сіздер көшеден көресіздер ғой, неше түрлі обменниктер. Кішкентай бір бұрышта да отыра береді ғой обменник. Не, вроде бы қарайсың, просто бір какой-то бір дешманский обменник деп ойлайсың, бірақ жоқ, олардың барлығы национальный ұлттық банкте учетта тұрады. Ұлттық банкке олардың барлығы отчет береді. Неге? Өйткені оларда вдруг жаңағыдай проблема туындайтын болса, купли-продажда, рынок рухнет или еще что-то, сондай бірдеңе болатын болса, мемлекет оларды поддержка жасайды. Ал сендер қазір үйде отырып алып, бар ақшаларыңды, тапқан таянғандарыңды, ешқандай гарантиясы жоқ, ешқандай мемлекеттік қорғауы жоқ, бір бәлеге сал жеріп, ақша таппақшысыңдар. Кішкене ми керек та. Чтобы зарабатывать деньги, нужны мозги. Понимаешь? Бізде осы мәселе жаңа игромандардың проблемасында айтып жатыр да. Ақшаны оңай табуға қызығушылық өте көп. Оңай болса. Анау 8 сағат, 10 сағат еш шақ болып жұмыс істейтіндер, олар ақмақ. Мен ақылдымын. Мен ғой. Мен оңай жерден ақша табамын ғой. Не қыламын мен қиналып? Легкая жизнь. Такая воздушная. Қиналмай, жатып табам деген сияқты. Вы знаете, этого не существует. Вот бесплатного сыра в мышеловке нету. Бесплатный сыр, он только в мышеловке. Сен якобы қазір пайда көріп отқандай болсын, бірақ оңбай кетесің. Бұл өмірде барлық нәрсе баланста және есепте. Оңай жерде ақша жоқ ешкімде. Егер сенің табысың аз болатын болса, значит сен сол табысқа лайықты специалистсің. Сенде hard skills-та, soft skills-та жетпейді, чтобы зарабатывать больше. Надо учиться и работать. Басқа ешқандай жол жоқ. Жаңағы игромандардың бәрі немен кетті олардың бәрі? Оңай жерден ақша табу. Все же лохи все. А я самый умный дегендер. Не болып жатыр ал? Не болып жатыр? Поэтому откуда берутся игроманы? Айгерім, посмотри этот ролик, который я отметила в сторис. Ақшаны оңай табу ретінде мен сөйтіп айттым ба не, Райхан? Я всегда говорю, еш шақ болып жұмыс істеп табасын. Ақшаны оңай тауып жүрген адамдардың это верхушка айсберга.
верхушка айсберга. Сендер мынаны ақшаны оңай тауып жүрген адам, сен мынаны ғана көресің, сен крышкасын ғана көресің. Оның астында ол нешеме сағат жұмыс істеген, нешеме уақыт білім алғанын, өзінің қабілетін, мастерствосын, эксперттілігін не істегенін сен білмейсің. Например, түнгі шай. Мой формат түнгі шай. 1 жылдан асты. Білесіңдер, түнгі шайды 2,5 мыңнан астам адам отырады. Многие, кто хотят это повторить, но не могут. Неге? Потому что олар ойлайды, мен кеше ғана прямой эфирға шығып жүр деп. А мен прямой эфирға шыққаныма уже 1 жылдан асты. Мен жарты жылда 60-тан астам эфир жасаймын. Кемінде 1 сағаттан. Понимаете? Оны адамдар көргісі келмейді. Вот что-то у Розы подписчиков становится больше последние 2-3 месяца. Это же из-за прямых эфиров. Давай я тоже буду делать прямой эфир. И не получается, блядь. Потому что вы не видите, да, что оның артында еш жақ болып жұмыс істеп жатсың. Оның артында қаншама сағат жұмыс бар. Көрмейсіңдер оны. Инфобизнесте мен 5 жылдан бері жүрмін, поэтому у меня инфобизнес идет стабильно. Мен маркетингте всю свою жизнь живу, поэтому мои маркетинговые стратегии выстреливают. Өмір бойы мен маркетингпен сатуда жүрмін. Сендер қызықсыңдар да? Все люди лохи, сендер 1 жыл бір жерде жұмыс істейсіңдер, или 1 жыл там, не знаю, SMM занимаетесь, сразу хотите миллионы делать. Вы охренели вообще? Мен оңай ақша оңай жерде деп айтқан жоқпын ешқашан, Райхан. Сен маған менің айтпаған сөзімді менің аузыма жабыстырма, түсіні ба? Мозги свои лечите. Кейін болашақта ресторан ашқым келеді. Сол үшін қазірден бастап ресторанға, кофейняға жұмысқа кіргенім дұрыс па? Әрине. Ресторанная сфера, ол өзі бірнешеге бөлінеді ғой, өзі ресторан типтерінің өзі бірнешеге бөлінеді. Сен жұмысты да көр, сосын жалпы бүкіл, мысалы, даже Google-да бесплатный информацияларды қарап отырсаң болады, ресторанның құрылымы жайлы. Ресторандар қандай классификацияға бөлінеді. Есть кофейни, да, есть те, которые, мысалы, кейтеринг, это тоже ресторан болып есептеледі. Кейтеринг ше, жаңағыдай бір іс-шараларға барып андай жаңағы канапе, бірдеңе, самсушки, жаңағыдай болады, конференция, сондайға барған кезде тәлкімен тұрып шведский стол жасап беретін. Это тоже ресторан считается. Сондықтан да ресторан деген бір саланың өзінің бірнеше несі бар, ішінде таралулар бар да. Солардың бәрін сен оқы, үйрен, арнайы кітаптар ал, курстар болса қара. Курсов таких открытых я не видела. Ютубтан, может быть, какие-то мастер-классы. Сөйтіп өзің сол салада жұмыс істе. Яғни сен ресторан ашқың келіп, ресторан сенің прям арманың болатын болса, сол арманыңа қол жеткізу үшін сен просто по крупицам собираешь информацию, по крупицам сен сол сфераға кіре бастайсың. Сонымен қатты қызыға бастайсың. Жиырма 25 жасым, Алматы, қытайлық көліктерге запчасть сатамын дейді. Қалай клиенттік базаны көбейтемін осы бизнес түрі туралы? Енді сенің клиенттерің это водители, автовладельцы, водители деп по-моему. Сенің клиенттерің это автовладельцы. Автовладельцтер қайда жүреді? Запчастьтар қайда? Саған жақсы не керек? B2B продавец керек. Өйткені СТО-лармен, бірдеңелермен барып, сатып, көрсетіп, по-моему, запчасть продажи колесаның өзінде де бар. Яғни B2B-ді көбейтсең, B2C-ні көбейеді. B2B не екен Google-дан қарап ал. Бизнес жасам дейтін адамдар кішкене не қылыңдар. Как она называется? Ойлаңдар. Я роб в отделе продаж, но, адамдарға инфобиз оңай ақша сияқты көрінеді. Это стоит колоссально работа, целая команда. Қаншама жұмыс. Да. Интенсивте айттыңыз осы ақша туралы. Айтып жатыр қой. Бакалавр, бар магистр бітірген психологпын, декретте отырмын. Онлайн консультация жасап ақша тауып жүрмін. Клиент қалай көбейтемін? Сізге клиент келеді через 2 жолды дамыту арқылы. У меня это как его? iOS,
айфонда 17 iOS осындай камерамен қолданған кезде жесттарды көрсетсең осындай нелер шығарады. Вот это шарики, вот это сердечки, вот это лайк, биттен лайк көрінеді. Вот это iOS 17, iPhone барлар біледі. Смотри, Айсана, я об этом несколько раз уже говорила, повторяю еще раз. Для привлечения клиентов, мысалы, эксперттерге сіз, Айсана, сізде услуга біріншіден. Екіншіден, сізде интеллект, это вы продаете свой интеллектуальный труд, да? Сіз өзіңіз психологияны оқыдыңыз, өзіңіз басыңыздан түйдіңіз, өз опытыңыздан, өз призмаңыздан, өзіңізге келген клиенттерден, кейстардан жинақталған өзіңіздің определенный опытыңыз бар. Сіз өз салаңыздың экспертсіз. Плюс сіз Айсана деген адамсыз, вот Айсана психолог. Да? Соответственно, сіз өз блогыңызда осы екеуін бірдей дамытасыз. Только психологияны қуалап айта беруге болмайды. Немесе Айсана ойбай мен үйде үй жинап жатырмын, бүйтіп жатырмын, аняқа барып жатырмын, мыняқа баратырмын деп айта беруге болмайды. Нужно выстроить стратегию развития в дальнейшем. Как вы хотите больше развиваться? То есть сізге больше онлайн-консультации керек па? Или вы хотите курсы делать, тренинги делать, выступать? Нужно понять, что вы хотите. И в соответствии с этим, сіз эксперттілігіңізбен личностьті бірдей ашасыз да и стратегияға отырғызасыз. Понимаете? Смотрите, давайте процесс объясню еще раз. У вас есть определенное желание, да? Точка Б. Ол жаңағыдай не консультация көбейту, не тренингтерге шығу, немесе сіз бизнес-консультация жасайтын шығарсыз. Білмеймін, это уже ваше желание, то есть определенная точка Б. Енді сізге осы точка Б-ға жететін стратегический путь керек. Каким образом я сюда дойду? И сіз сол стратегический путьті құрастырасыз. Бірақ сол стратегический путь құрастырған кезде нужно учитывать вашу экспертность, ваш опыт, ваши кейсы, да, и вашу личность. Бізде проблема в чем? Когда стратегический жолды құрған кезде эксперттерге көп продюсерлар мынандай қателік жасайды. Олар бір шаблонды алады. Ой, Митрошина осыны істеп жатыр, Аяз Шабудинов осыны істеп жатыр, мынаны істеп жатыр дейді да. Бір сатып алған шаблонды алады да, сөйтеді да барлық эксперттерге соны пихать етеді. Оны эксперт, мысалы, продюсерға консультацияға барады ғой, сөйтіп айтады да, короче, бүйтіп жатыр, бүйтеді, қазіргі тренд осы, бүйтесің дейді да. И эксперт отырады да қиналады анаған ше. Кейбір эксперттер көнеді, кейбір эксперттер көнбейді. Көнбейтіндер сол көмілген күйі жүре береді, ал көнгендер сосын у них, знаешь, они как будто, я не знаю, бір лимон жеп алған адам сияқты жүреді ғой. У них прямо им плохо. Ана жаңағыдай, міне жұрттың бәрі өстіп істеп жатыр. Подписчик қалайсың ба? Охват қалайсың ба? Саған лайк керек па? Онда битесің дейді да. Сөйтеді де тебе определенную стратегию строят, именно которая вот заезженный, деп айтайықшы, стандартный стратегия. И сен с плохим настроением, с не могу, сондай, қинап, сол точка Б-ға барасың. Ты когда дойдешь до этой точки Б, тебе будет очень плохо. Очень плохо. Сенде уже нервтан нерв қалмаған, денсаулық қалмаған, тапқан ақшаңа сен көңілің толмайды. Эти деньги куда-то сливаются. Да, возможно, ты машину купишь, еще что-то купишь, да, но они не будут тебя радовать. Почему? Потому что ты прошла этот путь, который тебе не нравится, который не про тебя, да, жаңағыдай. Биле десе билеп, маймыл бол десе маймыл бол, жұрттың бәрі распаковка жасап жатыр. Сен кредитке болсын брендовый зат алды, распаковка жаса деген сияқты этот шаблонный стратегия береді бізде продюсерлардың бәрі. Мы істемеймін ма бір бәле ғой. Сөйтіп эксперт разочарован, он больше не выйдет на рынок, да, он будет очень плохо идти на рынок. И все на этом уже человек, можно сказать, потерян. Поэтому что я говорю экспертам? Егер сен инфобизнес жасаған кезде, жалпы онлайнда дамыған келсе, не обязательно инфобизнеста, онлайн арқылы клиент жинаған келсе, онда точка Б-ді надо определить, и стратегию выстраивать надо согласно именно своей личности. Ты кто, Айсана? Вот ты кто?
Вот, да, какие твои предпочтения. И согласно этого, әркімнің өзінің жолы бар. Почему моя программа называется «Сенің жолың»? Это в целом вот эта фундаментальная отстройка человеческой личности, чтобы ертең ол өз жолын тауып кету керек. Сен сенімділікті, әрекетті, масштабты алған кезде, сенің жолың бағдарламасын алған кезде, ты выстраиваешь свою личность согласно себя, не шаблонная жизнь, потому что қазір не көп, эксперт көп, продюсер көп, маркетолог көп, бір бәле көп, ондай мамандар көп, та сен ананы қарайсың, мынаны қарайсың, и все говорят: я знаю четкий сценарий достижения успеха, четкий сценарий, сен осы сценарийді алсаң, сен обязательно успехқа жетесің дейді. Сен аласың, а он тебе не подходит, да? Понимаешь, я не против этих обучений на продюсеров, жаңағыдай аязда болсын, басқада болсын. Сен барасың, ол жақтағы инструменттерді көресің, үйренесің, бірақ это ты должна накладывать на свою личность. Өзіңнің фундаментіне қою керексің да. А когда у человека вот этого фундамента нету, все, он начинает қуады, ананы қайталайды, мынаны қайталайды. И от этого ты, во-первых, время теряешь. Да, у тебя останется опыт. Да, Айсан, проблема нет, сенде опыт қалады. Сен ананы көресің, мынаны көресің, опыт қалады, но удовольствие жизни. Насколько ты счастлива будешь. Өзің психолог болып тұрып, сен қаншалықты сен бақытты боласың. Поэтому учитывайте этот момент. У каждого свой путь, у каждого своя скорость. Біреулер 1 жылда атып кетсе, біреулер 3 жылда атады. Мәселе қанша уақытта емес. Мәселе сен ол жолмен қалай жүрдің. Сен қуандың ба ол жолды. Это тебе счастье приносит или нет. Вот это очень важно. Солай қанша курс аштым, но это было не мое. Ну, это будет как опыт. Любой адам өзінің жолын іздеу керек қой. Но легче, когда ты отстраиваешь свой путь согласно своей личности. Декретте отырып жұмыс істеу деген нәрсе бізде мынандай болды да. Я вам скажу, мен енді кәрі инфобизнесменмін ғой. Кәрі инфобизнесменмін, инфобизнес курстармен, марафондармен шығудың жолын бәрін білем. Өзім көргем, және естественно менен кейін шыққандардың бәрін жолын байқап жүрмін да. Именно осы онлайн образование гүлдейтін кезде мынандай маркетинговый ход табылды да бізде. Мынандай маркетинговый ход. Декретте отырсың ғой, қолың бос. Зарабатывай на декрете деген. Әйелдерге вот этот маркетинговый ход, он сильно включился. Ол өтірік емес, я тоже так думала. Мен өзім, я давно уже рожала. Мен енді қолында кішкентайлар бар балаларды түсінбеймін ғой. И біз инфобизнесте, инфобизнесті развивать ететін кезде біз айтатын едік, декретте үйде отырсың. Я қазір түсінемін да, насколько это несправедливый маркетинговый ход. Он несправедливый. Әйелдердің миларына құйып тастағанда, сен декретте үйде отырсың. Әйел декретте үйде отырған жоқ қой. Әйел үйде декретте отырған кезде, она пашет как вне себя, она не отдыхает. Она вообще не отдыхает. Ол үйде отырған жоқ, он көті жер иіскемейді оны. Вот инфобизнестің, жалпы айтады ма, мен 5 жылда мен алғашқы инфобизнесменмін қазақ тілді. Бізде именно қазақ тілді, мен білмеймін, орыс тілді де ондай жоқ, орыс тілді де именно осындай маркетинговый ход жоқ. Но именно қазақ тілді де, наверное, Қырғызстан мен Өзбекстанда то же самое. Мынандай агитация құрылады. Сен декретте отырып, ақша тап, декретте отырсың сен. То есть, само по себе, знаешь, искажение пошло от слова декретный отпуск. Мысалы, бізде отпуск деген сөз бар. Сен жұмыс істейсің, 12 ай болған кезде сен 1 ай отпуск аласың, Отпуск, яғни сен демаласың деген сөз. Отпуск. И есть декретный отпуск. То есть, осы жерден бізде подмена понятия кетеді да, бізде искажение в голове. Вот отпуск и декретный отпуск как будто екеуі бір сияқты. Жұмыстан демалатын сияқты да, понимаешь, вот это искажение пошло. И маркетингте солай кетті да, сен декретте отырма босқа. Как будто ол босқа отыр. Поэтому бізде, даже, мысалы, декрет, баласы бірге толды ғой, келіншек үйде отыр, баласы бірге толды, сен босқа отырсың ғой дейді. Туған туысқаны болсын, күйеуі болсын, бәрі айтады. Сен босқа отырсың ғой үйде. Сен орында ақша тап, үйде отырып дейді да.
Анай так сутками пашет, ол ұйықтамайды, ол түнімен бала емзеді. Ол тышады, ол сиет. Баланың потребности 2 минут сайын. Әр бала 2 минут сайын потребность ойнады. Яғни әйелдің фокусы, бәле болдық мынау шар. Әйелдің фокусы 2 минут сайын қозып тұрады да сен. Міне енді несі бір ұйықтаған кезде шығар, бір сағат ұйықтайтын бала болса жақсы ғой. Жарты сағат ұйықтай ма, ұйықтамаған кезде ол 2 минут сайын мамасын шақырады. 2 минут сайын шақырады. Сен элементарно сен фокусың демалмайды ше. Попробуй қазір міне баласы жоқтар, сен телефоныңа әр 2 минут сайын будильник қоятын қып қой. Әр 2 минут сайын сен телефоныңда таймер қосылып тұрсын. Вот күйеуің телефон осында істеп берші, сол бірінші күн өліп қалды, бала қараймайтындар содан ғой еркектердің. 2 минут сайын таймер қойып қойды, и попробуй қалай екен саған. А балалы әйел ол сондай. Декретте босқа отыру деген мәселе жоқ. Декретте әйел босқа отырмайды. Она и так занята, она не отдыхает. У нее почему бізде бірінен кейін бірін туған әйелдерде износ тела идет, износ организма? Потому что бала туудың ортасында ол нормально не восстанавливается. Ол ұйқы қандырмайды, ол витамин, ештеңе не істемейді да, қалыптаспайды. Помимо этого, ол декретте отырған кезде ол әлеуметтен не қылып қалады. Әлеуметтен шығып қалады. Она не социализирована. Ол өзінің алған білімін, жұмыстағы опытын теряйды, потому что ол 3 жыл үйде отырып қалады. Понимаешь? И ол тек бытовухада жүреді да. И декретте отырып жұмыс істесе деген нәрсе, это несправедливо. Почему мужик работает только 8 часов, возвращается домой, отдыхает, а женщина, она дома 24 часа работает, еще плюс зарабатывает деньги. Понимаешь? Бізде осы именно мен де маркетолог ретінде мен сол нәрсеге мен жауаптымын. Мен түсінген жоқпын оны. Мен қазір түсініп отырмын. Қазір ғой ақылды отырғанымыз бәріміз. Все приходит с опытом, да. Көш жол жүріп түзеледі. Мен де оны түсінген жоқпын да, мысалға да. Осы уақытқа ну реально, потому что менде өзім кішкентай бала жоқ қой. Соңғы рет 12 жыл бұрын туғам. Кішкентай бала жоқ, думаешь, тем более маған бала бағуға ата мен енем қалай көмектесетін еді. Почти қиналған жоқпын да. Жағдайым бәрі жасалған. А мен басқа әйелдердің өмірін бүйтіп жақын көрмегеннен кейін мен білмеймін ғой. Мен маркетолог ретінде мен де айтамын, декретте отқан кезде білім алыңдар, бір нәрсе үйреніңдер, ақша табыңдар. Мысалы, я не против, если декреттегі әйел бір определенный бір өзі подкасттар тыңдап, лекция тыңдап, бір әлеуметке қатысып отырса, бірақ декреттегі әйел жұмыс істемесе, жоқ, декреттегі әйелге сен жұмыс істемедің деп оны чувство виныға тығуға болмайды да. Бізде әйелдер жабылып бір-бірін сондай чувство виныға тығады. Отсың ғой декретте. Ақша тапса босқа отсың ғой үйде деп айтады. Әйелдер өздері бір-бірлері сөйтеді. Не делайте так. Это труд, это большой труд. Понимаете? Вот декретте отырып табыс табам, соны енем айтпайды, айтады копейка табыс вообще табыс таппайсың. Ну, видишь, Жансая, я вам еще раз говорю. Если сен декретте жүріп ақша тауып атсаң, если у тебя это получается, ты молодец. Ты молодец. Көмекші ал, нянькалар қарасын, саған көмектессін. Но я вам скажу вот что. Но мен декретте босқа отырмын, ақша таппайтын жұрттар тауып атыр деп, не загоняйтесь. Не загоняйтесь. То есть не надо себя в чувство вины тығуға болмайды да. Мен босқа отырмын, вот эта подружка моя бүйтіп жатыр, анау бүйтіп жатыр. И везде әлі де бар сол маркетингтерде бар. Қарасаңдар, көп адамдар осындай бірдеңе, осындай бір курстар, там, не знаю, Wildberries, Каспи, сондай курстар сатқан кезде, декретте отырып ақша тауымды үйрен. Дейді да, декретте отырып ақша табу. Неге әйел декретте отырып ақша табу керек? Такой вопрос. То есть ол бір норма болып кеткен да, әйелдің декретте отырып ақша табуы, ол бір норма болып кеткен. Я вам еще раз говорю, таппа демеймін. Егер шаман келсе тап. Шаман келсе тап. Саған ұнаса, таба бер. Сен қиналмасаң. Екінші, саған қызық болса тап. Бірақ мен таппадым деп өзіңді қинама. То есть мен таппадым, я какая-то неуспешная, мен былжыраған, мен жалқау, қолымнан ештеңе келмейді деп загоняться нельзя. Понимаете? У каждого свой путь. Если нравится, делай. Қолынан келіп жатыр ма? Делай. Если не сложно, делай. Но если ты не умеешь это делать, это не проблема. Это не значит, что сен какая-то плохая, или какая-то странная, или какая-то неправильная. С тобой все хорошо, расслабьтесь. Потому что декреттің өзі ол жұмыс, 24 сағат тоқтаусыз жұмыс. Еще балалардың погодки ғой, мейлі ғой, бір баланың бетіне қарап отырсаңдар. Екеуі еще бірінен кейін бір туып сағасындар. Қашан жұмыс істейсің сонда сен? Қалай сен өзің демалмағансың, қалай сен есіңді бүйтіп жиып сен жұмыс істейсің? Понимаешь?
осы отқанда міне мысалы да 900 адам отыр да эфирда. Сейчас рабочее время, қазір жұмыс уақыты. Осы жерде отырған әйелдердің көбісі, да, возможно, вы сейчас мамочки в декрете и хотите зарабатывать, да, біз әйел деген тынбайды ғой енді, баланы да қатырып, байға да тиіп, ақшаны тапқымыз келеді. Это похвально, но я вам еще раз говорю, не загоняйтесь, в чувство вины не загоняйтесь. Жалпы чувство вины мен жұмыс, постоянно жұмыс істеу, чувство вины мен өмір сүру ол өте қиын. Потому что чувство вины да постоянно жүретін адам, ол манипуляцияға тез беріледі, ол өзін жоғалтады, ол обслуживает чужие цели, забывает себя. Поэтому старайтесь себя меньше обвинять в чем-то. Он жыл отырдым в декрете, я уже устала от всего, қолымнан ештеңе келмейді деп. Ну, у тебя получается рожать детей. Это же классно. Мысалы, менің қолымнан келмейді. Былай қарасаң енді бала туу не проблема. Что там пару раз былай, если денсаулық нормально болатын болса, қазір бала туу вообще не проблема. Өйткені Динара Саджанда бір келді ғой, болашақ деген ба, бір клиникама по суррогатному материнству. Короче, ақшаң болса қазір өзің тумасаң да суррогатныйға тудыруға болады, ну, если сильно захотеть. Но в целом, если денсаулық нормально, ну, насколько я знаю, насколько мы проходили медицинское обследование с мужем, у нас все окей, да, проблем не будет бала туатын болса. Бірақ ол мен қолымнан келмейді. Екі қабат болып жүру, оны туу, оны қарау, нет, понимаешь? Ол нәрсе мен қолымнан келмейді. Мне легче заниматься своими проектами, да, несколько проектов иметь. Мысалы, саған 4-5 балаға бас-көз болу, саған кайф. 4-5 бала туған әйелдер, да, вот. Сендерге сол 4-5 балаға бас-көз болу кайф. Сол қолыңнан келеді, это классное качество. Менде 4-5 проектке бас-көз болу қолымнан келеді. И это мой плюс. Это не значит, что я какая-то хорошая, ты плохая. Нет. Сенің де қолыңнан келеді. Сенің қолыңнан, мысалы, 6 проектің бар ма, 6 балаң бар ма, значит, сен 6 проектіге бас-көз бола аласың деген сөз. Сенің қолыңнан сол нәрсе келеді деген сөз. Менде 5-6 проектіге параллельно бас-көз болу қолымнан келеді. Маған сол ұнайды. И я выбрал для себя это. Одан бөлек менің командамда 25-тен асты адам бар. Көбісі жастар. Олардың бәрі мен ұлдарым мен қыздарым. Бәрі. Олардың бір ертең бір қоғамға бір жақсы азамат болуы, жұмыс істеп білуі, жауапкершілікті үйренуі, ісін білуді, мақсат қоюды білуді. Олардың я ответственный за них, поэтому мен оларды еш жаққа жұмыс еткіземін. Қаққанда қан соққанда сөйлін алам ше. Еркелесе өзінің үйіне еркелейтін шығар, бірақ мен жұмыс беруші ретінде олардан профессионал жасағым келеді. Істесе, менде жасайтын шығар, бір 2-3 жыл жасайтын шығар карьерасында, бірақ ертең менің командамнан басқа жаққа жұмысқа барған кезде ол адам өзі үшін ұялмасын деймін да. Ой, сен мынаны білмейді екенсің деп айтпасын деп, өзі үшін ұялмасын деп, максимально өзім білетін бизнестегі опытымды, маркетингтегі опытымды сотрудниктеріме берем. Я их учу, я их вытаскиваю, да, чтобы они прожили счастливую жизнь, потому что у меня они очень молодые, 19, 20, 21-дегі, 22-дегі қыздар. Міне мен бала шағам. И я понимаю, что я дам больше пользы этому миру, командамды көбейтсем, профессионалдарды өсірсем, көбірек курс жасасам, ақылы да ақысыз семинарлар өткізсем, проектілер ашсам, қазақ тілді IT қоғамды күшейтсем, жастарды білімге баулсам, қаржылық сауаттылықты үйретсем, менен бұл қоғамда пайда көбірек. Понимаешь? Менен ондай пайда көбірек, поэтому мы решили не рожать. Я говорю, мы это обговаривали с мужем долго. И он тоже как бы, думает, да, одан пайда көбірек, да, чем балға туып, бала қарап отқаннан. Тем более ол мен қолымнан келмейді. Айтып отырмын ғой, мен 2 ұлымды атам мен енем көмектескен. Екеуінің жанында болды, өзі бірге келген кезде, уже бірге жақындаған кезде, енді отырып, жан-жағына қарап, уже жыбырлап бастаған кезде мен нервім ойнайды, ондай балаға мен шыдамым жетпейді. Ол 4-5 айға дейін миленький болып жатады ғой, миленький болып, жеп, ішіп, тышып жататын кезде нормально. Ары қарай уже жыбырлап бастаған кезде мен нервім шыдамайды. Сол бүкіл ең беспокойный, мектепке дейінгі, садикке дейінгі беспокойный моменттің бәрінде атам мен енем қарап берген. Мен ондай қиындықтар көрмегем да, поэтому мен түсінбеймін декреттегі әйелдерді.
жаңағыдай ше жұлмалап ана көмектесетін ешкім жоқ бүйтіп етегін біреу емшекте біреу етегінде деген сияқты ондай ситуация менде болмағандықтан менде көп түсініспеушілік бар да. Бірақ мен сендердің историяларыңа қарап мен понимаю, что это очень сложно. Планируйте свою беременность, планируйте обязательно. Сондықтан да я вам еще раз говорю, 10 жыл декретте отырдым, қолымнан ештеңе келмейді деп не загоняйтесь. У тебя отлично получается рожать детей, вот рожать детей, между ними, ана біреу жылап жатса, біреу уже үлкеннің тамағын жейді, біреу емеді, ана біреу не емізіп тұрып, мына жақтан біреудің тамағын істеп деген сияқты да. Классно же получается у тебя. Мен өйтіп істей алмайтын едім мысалы үшін. Нет, я рожать не буду. Мне легче быть наставником подросткам, жасөспірімдерге, жастарға наставник болсам, уже туылған балаларға мама бола берейінші мен. Туылған. У меня нет такого тем. Өз балам өзім туым керек. Өз балам өзім туым керекке, екі бала тудым. Это нормально. Қоғамға қосар екі бала бар, я за них ответственная, но в целом нужно понимать, өзім туым керек деген тема жоқ. Уже туылған балаларға мен наставник бола аламын. Менің командамда жұмыс істейтін, менімен бірге бір жобаларда болатын адамдарға да. Мен өзімді таба алмай жүрмін, декреттемін, после декрета немен айналсам деп себе не могу найти, не знаю, что нравится. Қыз кезімде сауда саласы менеджер болу прям мені қазір не хочу ол саланы дейді да. Мысалы Ая, смотри, Ая, да, мынандай мәселе бар да. Смотри, декретте әйел, сен бір определенный сфераның ішіндесің. Ол үй, поликлиника, туған туыс, магазин, бала, баланың көті, баланың тамағы, бай, да. И ты во всем этом крутишься. Вот внутри вот этого всего крутишься. Ал мынау өзімді тапқым келеді, өзім мен нені қалаймын дегенді, сол өзімді тапқым келеді, мен нені қалаймын деген процестің өзіне уақыт бөлу керек та. Ая, сенде ондай уақыт жоқ. Сен жаңағы проблемаларды шешудің ішінде жүрсің. Жаңағыдай ше бала, бай, үй тірлігі, тамақ, кешке ужинға не істеймін, соның ішінде жүрсің да. Тебе кажется, как будто саған бұрынғы өмірің ұнамайтын сияқты, бұрынғы опытың саған ұнамайтын сияқты. Неге сен ол салаға сен даже мысалы да сен декретке шыққаннан бастап сен өзіңнің әп-әдемі істеп жүрген салаңды тастап кеттің, байға тиемін деп. Байың үшін құрбан еттің соны ше. Бай үшін құрбан еттің. Енді сен қайтадан өз салаңды хотя бы қазіргі кезде мысалы менеджмент пен маркетинг саласы өте қызық. Это меняется. Ну, менеджмент понятно, это бизнес-управление, команда-управление, систематизация. Хорошо, ол түсінікті, ол бірақ непрерывно связано с маркетингом. Это прекрасный процесс, не знаю, маған үшін кайф, білмеймін, Ая, саған сен бұрын қалай жұмыс істегеніңді. Но факт то, что сенің миың постоянно үйдегі бықшықы тірліктің ішінде жүреді да, и сен оның ішінде жүріп өзіңді таба алмайсың. Оның ішінде жүріп. Это невозможно. Ты сидишь дома, там у тебя молоко сбежало, там у тебя ребенок плачет, ана жерде памперс 2 күн бұрын шығармағасын, диванның астына түскен памперсің сасиды, үйге кіресің, что-то бірдеңе сасиды, не можешь понять, что там. А ребенок взял этот памперсті диванның астына лақтырып жіберген. Мысалы үшін да, и бірдеңе сасиды, не можешь понять. Сол сияқты бір проблема, сен проблемалардың ішінде жүрсің да, Ая ше, и сен өзіңді үйде отырып таба алмайсың. Поэтому, почему я говорю, нужно планировать беременность. Арасында 3-4 жыл салып, 4 жыл это оптимально. 4 жыл салып туған кезде, сен 2 жаста, 2,5 жаста балаңды садикке дайындап, оны садикке жіберген кезде, любой бір жұмысқа, бұрынғы істеген жұмысыңа шығасың. Басында ұнамайды, басында сопротивление. Почему? Потому что ты из домашней среды попадаешь обратно в коллектив, мозг будет сопротивляться. Сөйтіп, сол жерде адамдармен араласып, не істеп, может быть, профессияңды ауыстыратын шығарсың, но это не сразу. Но, понимаешь, ты должна понимать, да, мозг, как он работает. Сен все время үйдің бықы-шықы боқсыздықтың ішінде жүресің, да, и офисқа сен шыққың келмейді. Любая декретница так думает. Им сложно. Декретница хочет, например, да, мысалы, неге декретницалар жұмысқа шығуға бүйтіп жүрексінеді? Өйткені ол үйде отырған 2-3 жылдың ішінде, біреулер 10 жылдап отырады, 2-3 жылдың ішінде әлем өзгеріп кетті ғой. Сен бұрынғы салаң өзгеріп кетті уже, понимаешь? Все, өзгеріп кетті. Сен уже, думаешь. И ана жаққа барсам, мен оларға ілесе алмай қалам.
мен үлгермеймін деп сені сол комплекс қысады сен. У всех так. У всех так. Ол жалғыз емес, бүкіл декрет инсанның проблемасы сол. И сен ойлайсың, так, ол жұмысқа бармай қойшы қайтадан. Может, менің призванием емес сияқты ол деп қуасың сен кәдімгідей ше, понимаешь? Өзіңдің призваниеңді іздеген кезде, что у тебя хорошо получается, соған қарай упор қою керек. Бұрынғы сол декретке дейінгі өміріңде, что у тебя хорошо получалось. Соны қайтадан, сол қабілетіңді қайтадан оятып, соған упор жасау керек, кез келген салада. Да? То есть, когда мы выбираем определенную сферу, исходи из своих талантов, что ты хочешь развивать в себе, что у тебя получается хорошо. Махал, что хочу білмейді екенсің ғой. Что у тебя получается хорошо. Негізі любой декрет, вообще любой әйел, сендер енді 2-3 бала қарайсыңдар ғой. Жоқ дегенде 2-3 бала. Любой әйел это классный, мне кажется, операционщик сияқты. В том плане, что управление проектами, операционный менеджмент жағынан, вообще проектный менеджер ретінде күшті сияқты еткені сен ойлап тұрасың ғой, так, тамақ, уборка, енем келеді, кешке ет шығарып қою керек, бірдеңе деген нәрсе басында тұрады да. Бірнеше операцияны әйел басында ұстап жүреді. Бұл дегеніміз вообще әйелде осындай өзі табиғи түрде. Да, заходи. Балам, ұйықтап жатыр ма балам? Хорошо. Кез келген әйелде ол жаттан, ол как бы естественный функция да, бірнеше проектлерді жүргізу, сосын бір проектіні до конца апару. Менде, мысалы үшін, мен оны білемін да, менде проектный менеджер ретінде, мен именно 3 баласы бар әйелді алғам. Проектный менеджер. Өйткені оның 3 баласы бар, ол үйде отырып, ол байды да, 3 баласын да ойлайды. Соответственно, мен оған бірнеше проект берсем, ол проектлерді ұмытпайды. Ол сон, так, ана баланың киімін үтіктеп қою керек, ананы бүйту керек, мынаны бүйту керек, мынаған бүйту керек деп ол ойлап, тура сол сияқты ол менің проектлерім сөйтіп жүргізеді да. Понимаешь, как я делаю? Я мүмкін ол проектный менеджер деген мамандығы жоқ шығар, бірақ та мен проектный менеджерді бірнеше баласы бар әйелді аламын. Понимаешь? Сол сияқты, яғни исходи от того, что ты умеешь. Даже үйде жүрген әйелдің өзінің бірнеше қабілеттері бар. Что у тебя хорошо, лучше всего получается. Кейбір әйелдер вот, бала шағасы, бәрі үйі бұғып атады да, бірақ оған ешкім претензия айтпайды. Неге? Потому что она умеет классно убалтывать. Жаңағыдай тамақты тәсі жасап, енесі бәр келген кезде дастарханды гүлдендіріп, ана столдың астына мусорлар тығып сөйтіп жүреді, әңгімені айтып, ха-ха-ха деп отырып ше, бәрін қатырады. Вот эта женщина будет классно продавать. Маркетинг, презентация, ондай әйел сондай продажаға мықты. Оған жаңағыдай бәрі по порядку тұрмау керек. А бір әйелдер болады, үйінде у них все по полочкам. Үйде 5 бала туса да ештеңе шашылмайды. Балалар да постройство болып тұрады. Балалар ешкім, андай әйелдер болды ше, 5 баласы болса да, қанша баласы болса да, балалары үстіндегі ғана киімін қырғымайтындар. Киімдері тура қазір ғана магазиннен алған сияқтындай аккуратный киім. Ол сондай әйел ол. Ол сондай организованный, системный әйел. Егер ол сондай әйел жұмысқа шығатын болса, оған сондай систематизация, операционный менеджмент сияқты сондай нәрселер берген жақсы да. Или ол жаңағыдай финансы, бухгалтерия сияқты осындай нәрселерге баратын болса, сенің қағазың всегда түгел. Все на месте. То есть, смотрите, декретницы, сендер жұмысқа шығатын кезде мамандық емес, қолынан келетін қабілет сатсай сен. Сол кезде саған оңай болады. Декреттен шығу саған оңай болады. Сразу не істеп кетесің да, вот. Поэтому и сен сразу сондай жұмысқа сен сіңісіп кетесің. Потому что бастықтың берген задачасын сен сразу істейсің да, сен қиналмайсың оған. Поэтому осындай мәселеде обратите внимание на себя, что у тебя хорошо получается, из этого сделайте профессию. Я системная, бизнесқа керек бір кірпіш болып қалану керексің ғой сен. Абай атамыз айтпақшы, кірпіш болып қалану, өзің кірпіш болып қалану керексің да. Ол үшін исходи из своих талантов, что у тебя получается. Мысалы, менде, егер мен и так өзім пландап, біз үйленетін кезде біз күйеуіміз екеуміз так, мынанша бала болады, мынанша жыл сайын туамыз, ақшаны бүйтіп жинаймыз, бүйтеміз деп үйленбей тұрып не істегесін. Я мен өзімнің қабілетімді түсінемін да, вот мысалы үшін. Потом мы поженились, мен келін болып тұрдым 5 жыл, атам мен енеммен, и енеміз екеуміз ақ қой, екі әйел да. Бүкіл үйдің түрлігі саған екеумізге қарағаннан кейін қандай. Енді мен супер сатушымын ғой. Келісіп аласың андай немеше.
у меня уборка это очень плохо получается. Маған бәрібір мен үйде шашылып жатса, мен бүйтіп жүретін жол тауып аламын да, барамын да төсегімді тауып ұйықтап аламын. Вот у меня вот бардак андай мынага қарамаймын да. Ал енем вот у нее не так. У нее вот все бір нәрсе бүйтіп киімдерді жуып, постельный бельеларды жуып бүктеген кезде бүйтіп ана қырына келіп тұрады былай. Бүйтіп ше. Өзі бүйтіп мындай бүйтіп өзі енем сондай адам да. У меня хорошо получается болтать и очень хорошо получается готовить. Все, мы с ней так сели, договорились, енем кайфует үй жинағаннан, мы с ней разделили. Я, конечно, помогаю, жаңағыдай үлкен ғой үй 250-300 квадратный метр үйде. Я помогаю жаңағыдай пол жуғанда, не істегенде пол жуған кезде еще өтір швабраны бүйтіп аласың да. Енем ерінбейді ғой. Мен келін болып түскенге дейін енем полмен жуатын. Сосын жоқ мама өзім жуамын дейді жаңағыдай. Швабраны бүйтіп аласың да. Өтірік, давай деп шығасың. Мен нервім шыдамайды уборкаға ше. Енем оны біледі, бәрібір сосын маған бітірмей барып артынан түсіріп кетеді, потому что көңіл толмайды да. Для нее важно бәрін қолмен жуып не істеу керек. Зато тамақты өлтіресің. Әңгімені өлтіресің, тамақты өлтіресің. Понимаешь, мен өзімнің қабілетімді түсінемін да, соответственно, мен жұмыс істеймін. Мен жаңағыдай майда шүйдеге мен істей алмаймын. Зато сату дейсің ба, ана партнерлардың көңілін табу, бірдеңе карьерада өсу деген сияқты. Я понимала, я вот шла в работу. Соответственно, с этим я и планировала семью. Понимаешь? Вот енем, мысал үшін, енем өмір бақи бухгалтер болған. Вот у нее ни одна цифра никуда не убежит. Ол өзін сондай профессиясын тапқан адам да, бухгалтер болған өмір бақи. Бір цифрасы бір жаққа қашып кетпейді оның ше. Мысалы, егер мен бухгалтер болатын болса, менің қағаздарым бычт болатын еді. Бычт болып, отчетым бір-бірімен сәйкес келмей сондай болатын еді. Өйткені бухгалтерия это же цифровой баланс. Ол деген бүйтіп, ол точно келу керек қой. Ана цифрлар точно келу керек та. Менде, мен оған нервім шыдамайды, если мен просто бухгалтер болатын болсам. Понимаешь? А вот енем ол сондай, у нее все вот прямо үйде қылтанақ жатпайды үйде. Үйде даже мысығы болатын ауылдағы үйде ше. Мысықтар да үйге ровно кіріп шығады ғой. Ол мысықтары ештеңені жаңағы бүлдірмейді. Бәрі өзі постройсыз дисциплина, мысығына дейін дисциплина, тауықтарына дейін дисциплина болатын енемше. Гүлдерді бүйтіп тізіліп тұрады. Өйткені табиғат сондай адам. Я никогда не смогла бы быть похожей на нее, понимаешь? И әр қыздың, әр әйелдің өзінің қабілеті бар да. И сол қабілетіңе сай мамандық таңдасаң, саған оңай болады. Үйде көрінеді да. Үй дегеніміз, мысалы, сендер ойлайсыңдар, үй ол просто үй деп ше. Үй ол кәдімгі бизнес. Бизнес, кәдімгі производство, бизнес, мысалы, ресторанның ішінде де сондай ғой, ресторанда біреу повар, біреу тағы бірдеңе, раздевочник, бірдеңе, официант, администратор. Көп қой, тура сол сияқты үйде де сондай да бірнеше нәрселер бар. Үйдің тірлігі бойынша, тамақ істеу бойынша, адамдармен сөйлесу бойынша сондай бар да. И мысалы, мен адамдармен сөйлесу маған күшті, бірақ мен адамдармен тек бизнес тілде сөйлесе аламын. Ақша, проект, тез давай деген сияқты да. И мен туысқандармен онша сөйлесе алмаймын. Неге? Өзімнің де туысқандармен сөйлесе алмаймын. Күйеуімде туысқандармен сөйлесе алмаймын. Неге? Потому что я не умею поддерживать этот разговор. Бүйтіп андай не түсініп, бүйтіп сондай, мысалға да, сондай туысқандарымыз үйдегі осындай ситуацияларын айтып береді ғой, отбасындағы ситуацияларды айтып береді ғой, жаңағыдай. Осындай болып жатыр, сол енді баламызды мектепке дайындап жатыр, бір нәрсе, сол енді енемді сол санаторийға жіберуім керек, мынау деген сияқты. Туысқанда сондай әңгіме айтады ғой. Я не умею такие разговоры поддерживать. Менікі сухой да, мен сразу проблеманы шешуімді айтамын да. Ана бүйтесің, ана сайтқа кіресің, ана бүйтесің, сөйтіп айтасың. Людям не всегда нужно решение. Мысалы, адамдармен араласқан кезде, особенно туысқандармен араласқан кезде, оларға сенің бизнесовый советтерің дым да керек емес. Понимаешь? Это, возможно, их даже обижает. Они хотят местами просто пожаловаться на жизнь. Просто пожаловаться. На меня не могут пожаловаться, потому что маған келіп сол енем сөйтіп қиналып жатырмын, күйеуім соңғы кезде бірдеңе деп туысқандар айтатын болса, мен айтамын, жұмысқа шық, бүйт. Мен сразу сондай әңгіме айтамын да, то есть я не умею такой вот
жанашырлық әңгіме не умею поддерживать. Но зато менің күйеуім сондай умеет, өте сыпайы, дипломатично сөйлеседі ше, ол андай күшті бүйтіп деп иықтан қағып қойып бүйтіп сондай поддержка беріп ше, жаңағыдай жылулық, сондай теплота, сондай ше, дипломатично сөйтіп әңгіме айтқан күйеуім қатырады. Сондықтан да біздің отбасы, егер біз бизнес деп алатын болсақ, то туысқандардың ортасында менің де туысқандарым, жолдасым өзінің де туысқандарының ортасында менің пиар компаниямды жүргізетін адам менің күйеуім. Мен пиар компания жүргізеді, сосын бүкіл семейный емес, жаңағы көршілердің чаттарында, домның чатында күйеуім отырады. Потому что мен домның чатында отыратын болса, мен шығамын да, парковкада бірдеңе тұрса емес па, сразу шығамын да, сразу суетке түсіріп. Вот здесь не понятно, мы в прошлом месяце оплачивали вот такие-то, куда вообще все эти деньги деваются? Вообще, почему компания не оказывает сервис вовремя? Я сейчас буду жаловаться в палату предпринимателей, короче, мен ана жерде чаттың қырғын шығарам. Жаңағыдай чатты да, көршілердің да итін шығарам ана жерде ше. А муж не такой. Ол жайлап барып КСК-дан мен барып сөйлеседі. Яна, вот скажите, вот здесь вот так-то, так-то, что можно будет сделать? Ол жай барып сөйтіп, ол сөйлеседі да. И ол тілді шешіп келеді барып. Ұзағынан шешіп келеді. Мен қазір юристіме звондаймын, адвокатыма қазір звондаймын. Қазір екі аяқтар бір етікке тығады. Менде сондай подход. Поэтому, естественно, мне нельзя... Егер мен туысқандармен осындай тонда сөйлесетін болсам, это, конечно, их обидит. Так нельзя делать. Поэтому бізде осы туысқандармен сөйлесу, көршілердің чатында отыру, сондай келісім шарт, сондайдың бәріне муж ходит. Где андай майда сөйлеу керек. Майда сөйлейтін жерге күйеуім барады. Мен ондай жерде, мен ондай вопростарды жаба алмаймын. Понимаете? Но какие-то другие вопросы, үйде бар, мысалы, сонда документация шешу, бірдеңе, осындай мәселелерде мен барам ондай жерге. Все, что касается документов, права, бәрбәле, кодекс, администрация, туда-сюда деген бәрін, оның бәріне мен барам. Бізде сондай бөлінген да. Мысалы, мектепте балалардың жиналысына күйеуім барады, мен бармаймын. Мен баратын болсам, мен жерде апайды да, директорды да, завучты да, бүкіл ата-ананың екі аяғын бір етекке тағамын. Маған болмайды баруға ше. У меня сразу, это незаконно, а вот в Министерстве образования такого не было. Какой это закон? Где это? На каких правах? На каком основании, деп шығам, да? Понимаете? Вот где есть человеческое отношение, там муж ходит. Понятно, да? Мен жаңағыдай администрация, штраф, соттасу, бір бәле, документ деген жерге мен барам. Вот үйде сөйтіп бөлісу керек та, у кого что получается күйеуіңмен, потому что семья ол бизнес. Семья ол кәдімгі бизнес-проект. Ол жерде әр адам өзінің орнында болу керек. Понимаешь? И әр адам өзінің орнында. Кімнің қолынан келеді, сол нәрсе жасайды да. Вот это очень важно. Мен күйеуім жүреді документпен, ол туыстармен сөйлесе алмайды дейді. Вот туыстармен тілі майда адам сөйлесу керек. Тілі майда, ше, кейбір адамда келеді ғой. Туыстар, жаңағы көршілер, КСК-да біреу келеді, вот, пятя деген сияқты. Или немесе, например, бывают такие токсичные туысқандар. Мысалы, мен коммуникация тілін білемін. Токсичный адамдарға қалай жауап беру керек екенін білемін, да. Но это хорошо в бизнесе, это хорошо в работе, но туысқандармен так не пойдет. Ана таксит ететін туысқандармен күйеуім, таксит етіп жатыр ғой. Иә, дұрыс қой. Иә. Деп мен күйеуім өзі даусында қатты шықпайды. Жайды майда сөйлейді. Дейді, әйтеуір бір бәлеға көндіріп келеді. Білмеймін әйтеуір ше, сол токсичный адамды бір бәлеға көндіріп келеді. Қалай көндіретінін білмеймін. Өзінің сондай майда, сондай несі бар, өзі еврейский тілі бар, өзінің бар ғой. Это тоже талант. Понимаешь? Зато у меня в телефоне все нотариусы, банк, бір бәле, телефонмен шешіп. Не істедіңдер ана документті? Қазір мен нотариусыма звондаймын. Сен не қылдың? Иә. Жоқ, сотқа береміз, документ дайында. Вот так у меня. А он да майда болып келеді. Понимаешь? Надо разделять. Семья – это производство, семья – это бизнес. И бөлісу керек осындай кезде. Привет, хорошо. Ештеңеге араласпаймын. Ну, возможно, ол сіздің қабілетіңізде жоқ, вообще сөйлеспеу. Но адам вообще сөйлеспей тұра алмайды ғой.
вообще сөйлеспей тұра алмайды. Сонда сен не сөйлесесің сен? Сонда ты просто с родственниками усеки гоняешь. Так получается. Адам декретте отырса да сөйлесу қабілетін дамыту керек. Потому что рано или поздно все равно сен бәрі, мысалы да, бәрі риск все равно есть. Риск все равно есть. Женщина должна быть образованной, у женщин должны быть деньги, я считаю. Не туралы болып жатыр. Біз жалпы әйел, декреттегі әйелдің жұмысқа шығуы, жұмыс істеуі жайлы сөйлеп жатырмық. Өсек айта алмайтындар, туыстармен сөйлескің келмесе не істеу керек? Сөйлеспе, жұмыс істе, кітап оқы, курс қара, қазір уақытым болмай жатады деп. Так что декретницы, не паримся, все хорошо. Декреттен қалай дұрыс шығу керек туралы айтылды ғой. Қазір эфирді сақтаймын, почти 1 сағат болды отырғаныма. Мен туысқандардың чатына мені қосып қояды, бірақ без звук қой, без уведомления, без звук. Қарамаймын да не болып жатқанын. Өздерімен өздері туысқандар бір бәле әйтеуір суреттерді жіберіп, туған күнді ойлап, ан жаққа бардық, мына жаққа барсын. Мен основной жаңалықтарды күйеуімнен біліп отырам. Кім келді қалаға, кімді күтіп алу керек, кімді шақырамыз, не болып жатыр. Андай крупный іс-шараларға барамыз, жаңағындай той, сондайға. Вот. Чаттарда жиналып қалады сообщение 1000, 2000, 3000 болып. Сөйтіп WhatsApp'ты бетесін да отметить прочитанными деп ашпай, чатты ашпай, прочитанный қоя салсын болды. Мен реально уақытым жоқ. Қазір мысалы менде 12-де жиналыс болу керек. Маркетологтарыммен, командадағы маркетологтарыммен. Оның біреуімді келді, емшектегі баласы бар. Қазір ұйықтатып болғаннан кейін кіреді. Екінші қызым келатыр әлі жолда. 1 сағаттан бері ауырып қалған ба бірдеңесі бар. И я думаю, пока время не буду терять, зато сендерге пайдалы әңгіме айтып беріп отырмын. Қазір бұйырса 3-те уже мен салонға кетем. Сағат 6-да, пока Алматының пробкамен жеткенше ғой енді, 6-да съемка. Бүгін менде алғашқы орыс тілді подкаст болады. Сіздер білесіздер, осы уақытқа дейін жалпы мен блогым өскеннен бері қатысқан барлық подкасттарым қазақ тілінде. Бүгін бірінші рет, алғаш рет орыс тілді подкастқа барам. Айтам қандай подкаст екен, қызық болады деп ойлаймын. Как раз біз бүгін сол әйелдің ақшасы, әйел отбасылық бюджет, ажырасқан кездегі этика, ақшаға байланысты, дүние бөлісуге байланысты. Жалпы ақша және қарым-қатынас мәселесінде орыс тілді подкаст болады. Қаржыгермен, я думаю, будет классно. Мен де жақын шыде жиналысқа жайма. Я думаю, что мықты эфир болды деп ойлаймын бүгін. Декретницаларға өте пайдалы болады, поэтому қазір сақтап қойғаннан кейін бизнес эфир деп, бизнес разбор деп сақтап қоям. Соны подругаларыңа жіберіп, сіңілдеріңе, әпкелеріңе, жеңгелеріңе жіберіп талқыласаңдар болады. Нет, это не замандас. Но это мой первый русскоязычный подкаст. Пенсияны 58 жыл қайтарама шаршадық дейді. Гүлзайнап, 69 жылғы екенсіз. Жалпы пенсияға ұмтылу деген нәрсе советтің кезінен қалған ескі нәрсе. Кеңес одағы кезінен қалған.
сіз шаршадыңыз, өйткені жұмысыңыз өзіңізге ұнамайтын шығар. Негізі пенсионный возрасттың азайғанын мен қаламас едім. Неге? Өйткені адам пенсияны мысалы бір точка отсчета сияқты қарамау керек та. Міне қазір 58-60-қа барайыншы, сол кезде болды деп алам, болды, пенсияға шығам. Что вам даст пенсия? Это просто мемлекеттің бір определенный бір өлместің күніне бір $150 береді мемлекет. Өліп қалмасын деп. Ол бір полноценный демалыс емес, ол бір сіздің өміріңіз пенсиядан кейін күшті болып кетпейді. Вот бірден бүйтіп рай, бір жәннат болып кетпейді да. Те же проблемы. Сол өміріңіздегі сол проблема, сол денсаулықтағы проблемалар, қарым-қатынастағы проблемалар бәрі қалады пенсиядан кейін. Но при этом сіздің табысыңыз сізге мемлекеттің төлейтін где-то $150-200 болды. Мүмкін, білмеймін, какой-то специалист жаңағыдай военный бірдеңе болмасаңыз, но в целом это вот такая зарплата, пенсия. И сол $150-200 үшін, кәні өлдім, жеттім емес. Сіз пенсионный, пенсияға жетсем болды деген психологиямен өмір сүрмеуіңіз керек. Ондаймен өмір сүрмеуіңіз керек. Ары қарай не істеймін? Жаңа не нәрсе үйренемін? Денсаулығымды қалай сақтаймын? 60-тан кейін өмір бітпейді, 60-тан кейін өмір басталады. Өмір енді бастады 60-тан кейін. Бала-шағаның бәрі кетті, үйренетіндер, немерелер болатындар. Живите для себя. Живите для себя интересную, очень интересную, увлекательную жизнь. Кайфуйте. Неғып сөйтіп рахаттанып өмір сүруге ұмтылмайсыз? Жаңа білім алып, саяхаттап болды ғой. Мысалы, ертең пенсияға шығасыз, ол ақшаға қашты, тымда жетпейді, даже больницаға жетпейді. Қазірден бастап 10 шақ жүріп, тамағыңызды реттеп, денсаулықты күтіп, ертең 100-ге дейін өмір сүрем деп неғып ұмтылмайсыз? 60-тан кейін өмір бітпейді, 60-тан кейін сіз хоп деп пенсияға жетіп өліп қалмайсыз, немесе сразу жәннатқа кіріп кетпейсіз, бір рахат өмір, бір райская жизнь болып кетпейді. Останутся те же проблемы. Те же сол уайым, сол қайғы, сол кредит қалады. Пенсияға қашан жететкен өлдім, шаршадым емес. Не істей аламын тағда? Қандай мамандық жасай аламын? Не үйренсем болады? Өмірімді қалай қызықтетсем болады? Қарым-қатынасымды қалай жөндесем болады деп сөйтместеніз. Я своих родителей прям ругаю. Оларды Алматыға 2020-да көшіп келді ма, 3 жылдан бері это спорт, это работа, екеуі де жұмыс істейді. Мамам да папам да жұмыс істейді. Ешқандай пенсия, бір бәле деп отырмайсыңдар деп. Хотя мамам 53 жасында 5 баламен уже пенсияға шығып болған. Я говорю, нет. Не істемейсіңдер. Не, менің мойнымда отырамын деп жатсыңдар ма? Нет, зарабатывайте себе деньги. Мен мойнымда отырмайсыңдар, саяхаттаңдар, әлем көріңдер, өмір көріңдер, спортқа барыңдар, денсаулықтарыңды ұзартыңдар. Мне не надо, чтобы вы потом, не знаю, 60 жасында қаусап, осы ауырып, өлейін деп, төсек таптатайын деп жатсыңдар ма? Я говорю, нет. Как минимум 80-ге дейін өмір сүресіңдер. Это значит 20 лет впереди. 20 жыл бойы соны не істейді? Мен мойнымда отырмақшы ма үйде? Нет. Немере бақпайсыңдар, потому что, простите, әркім өз баласын бағады. Мен бауырларымда, мен сіңілім Шымкентте, сіңілімде 2 бала бар. Одан кейінгі сіңілім мен інімде бала жоқ. Мен балаларым өсіп кеткен. Я говорю, немере бақпайсыңдар. Не істемейсіңдер пенсияда? Нет. Бар. У них біреуінде плавание, біреуінде жаңағыдай ходьба, тауға барады, саяхаттайды, жұмыс істейді екеуі де. Айлықтары өздерінде. Мамам пенсияға шығып қойды, папа скоро шығады пенсияға. Нет, они будут работать. Нет у них. Сен активно өмір сүресіңдер. 60-тан кейін немене отырмақшысыңдар ма? Нет, отырмайсыңдар. Мен Алматыға оларды сол үшін көшіріп алдым. Я хочу, чтобы они жили долго, счастливо и были красивые, здоровые, молодые очень долго. Понимаете? Поэтому не похороните, вот ойбай пенсияға жеттім біттім деген нәрсе жоқ. Мысалы, я им уже сколько раз это говорю. Пенсия ол әшейін бір определенный бір мемлекеттен кішігірім бонус деп қараңдар. Но это не прям вот точка цели, бір өмірлік, менің өмірлік мақсатым пенсияға жету емес та. Пенсиядан кейін де өмір бар ғой ары қарай. Мүмкін жалғыз басты шығарсыз, махаббатыңызды табыңыз, күйге шығыңыз тағы да. Күйге шығыңыз тағы да. А что в этом такого? А что в этом такого? Я не понимаю этого. Осы 60-тан асқан жалғыз басты шал болатын болса, соған 40-тағы әйелді әперіп үйлендіреді ғой. Неге 60-тағы әйелдер күйге тие ме? Тиіңдер күйге. Выходите замуж, найдите свою любовь, переедьте за рубеж. Қыдырыңдар. Биыл менің әке-шешемнің үйленгеніне 40 жыл болды. Міне, 24 сентябрьда ровно 40 жыл болды екеуінің үйленгеніне. Кәдімгі той жасап. Соның құрметіне ертең 30 күні олар Түркияға кетіп жатыр 1 айға.
барады, сол жақта Түркиядағы туысқандарымыз квартира снимать етеді, солар арқылы квартира снимать етіп, ол Түркияның азаматтары сияқты сол жақта өмір сүреді. Жаңағыдай сол жақтың базарына барып, тамақ ішіп, теңізге барып, демалып, саяхаттап, музейлерге барып, экскурсияға барып, сөйтіп жүреді. Мен қазір соны өмір сүрмегенде не істейді? Немере бағып отыра ма? Кімді? Мысық та жоқ, немере де жоқ, басымды қатырма, бар екеуін қыдырып, баяғы жас кезіндегі махаббаттарыңды естеріне алып, осы бізді өсіреміз деп қаншама қиналдыңдар, қаншама уақытты жоғалттыңдар, бірге боламадыңдар. Вот, пожалуйста, 60 лет, жизнь только начинается, бар кетіңдер. Вот завтра 30-го бұйырса Түркияға кетеді. Бір ай ма, бір жарым айға ма тұрып келуге. Сейчас не знаю, законы как поменялись, неше уақыттан кейін уже қайту керек қой. Поэтому бәріміз, мы все до 40 лет рожаем детей, тащим, теряем отношения, да, вот әйтеуір кредит дейсің, басқа дейсің, бала-шаға, туған туыс дейсің, да, определенный уақыт жоғалтасың. Я, махаббатыңды, қарым-қатынасыңды жоғалтасың. И ол норма болып қалмау керек. Соның бәрін қайтадан нужно наверстать. Советте өмір сүріп қалған менің де әке-шешем орнынан қозғалттық. Потихоньку қозғалтуға болады. Вода камень точит. Бірден емес, олар сразу бірден Таиландқа, Түркияға саяхатқа шығып кеткен жоқ қой. Олар да басында шыға алмай сөйтіп жүретін тұғын. Потихоньку. Өзіңіз үшін правила бұзсаңыз, әлем қарсы шыққандай болады. Дұрыс айтасың. Менің соңғы разборымды қараңдар. Главный герой киносына разборымды қараңдар. Жақсылап тұрып қараңдар. Вот сол жерде түсінесіңдер. Келді ма және? Позвони. Позвони, потом зайди. Масштаб курсы Айсәуле сатылымда, осы айдың соңына дейін сатылымда болады. Алғашқы модульдері, егер алып қойған болсаң, алғашқы модулі 10 октябрьде басталады. Бүкіл потокқа жиналғандар 10 неден бастап, октябрьден бастап алғашқы сабағын аласыздар. Жанрым, курстың бағасы 299.990 теңге, 10 теңгесі кем 300 мың. Дайректке жазсаң, қыздар жауап береді. Актуальныйда тұр, киноға разбор, главный герой, актуальныйда. Жалпы, егер менің курстарымды алуға ақшаң болмаса, менің эфирларымды қарауға уақытың болмаса, нервың шыдамаса, менің актуальныйымда тола киноразборлар бар. Кәдімгі кітап оқығандай қылып оқып отыра бересің. Көп нәрсе түсінуге болады. Менің әрбір киноразборым үлкен трансформациялық курс сияқты. Ақысыз, тегін тұрған нәрсені алып оқысаңдар, миларыңды сәл реттеңдер. Масштаб курсы ол ақша тауып жүрген адамдарға, яғни жалдамалы жұмыс, немесе бизнестегі жүрген адамға келесі этапқа шығу, дамыту, масштабный тұлға болуға көмектеседі. Егер ондай ештеңе алмаған болсаңыз, вообще ешқандай трансформациялық курстар алмаған болсаңыз, онда менің эфирларымды қараңыз, киноразборды қараңыз, интенсив сатылымға шыққан кезде алыңыздар. Интенсивтің өзінде, вроде бы 15 мың теңге, интенсивтің өзінде өте көп маңызды ақпараттар бар. Осы жерде отырған шығар, интенсивті алғандар бар болса, отзыв жазып кетіңіздер, насколько это бомбический продукт, 15 мың теңге. Пока қазір сатылымда жоқ, сатылымға шыққан кезде стористан көріп алып, хотя бы соны көріп бастаңыздар. Масштаб ол кәдімгі кәсіпте өсем, бұрын трансформациялық курстар өткен, кәсіпте өсем, масштабқа шыққым келеді дейтіндерге арналған. Вот, интенсив алғандар жазып жатыр міне. Вот, рахмет. Рахмет отзывтарыңызға. Рахмет, мен жиналысымды бастайын. Келесі осындай эфирлерде кездесеміз. Бизнес разборға арнайы
жаңағы запрос жинауға окошко қалдырамын телеграм-каналда. Бизнес-разбор уақытын тоже айтам алдын ала. Қазір менде жалпы контентім бойынша түсінікті болған және датасы қойылған, ол әр жұма 22:00-де түнгі шай. Егер қонақпен болатын болса 21:00-де, егер жалғыз өзім болатын болсам 22:00-де. Бұйырса ертең түнгі шай 22:00-де өзім болам, қонақсыз. Ал бизнес-разбордың уақытысын біз қоюымыз керек. Осы жақын уақытта қоямыз. И тоже бір определенный уақытта шығып тұратын болады сіздерге ыңғайлы болу үшін. И оған бизнес-разбор эфиріне сіздер запросыңызды телеграм-канал арқылы қоя аласыздар. Сондықтан да менің телеграм-каналыма да жазылып алыңыздар. Коучтың кабинеті десеңіздер шығады, телеграмда поисктан іздесеңіздер. Немесе, по-моему, ссылка болу керек менде, профильде, точно не знаю. Вот, одан бөлек киноразборлар, олардың киноразборлардың точно уақытысы жоқ, бірақ алдын ала парақшада барлық жерде айтылады. Келесі киноразбор маған назар аудар киносына болады. Ол уже октябрьде болады. Да, сентябрьде үлгермеймін, октябрьде болады. Одан бөлек мен дүйсенбі күні логистика академиясы, транспорттық және логистика академиясы Алматы қаласындағы сол академияға қонаққа барам. Қонаққа болғанда лекция оқимын, қаржылық сауаттылық және дисциплина туралы. Осы дүйсенбіде соңғы өсектер айтылайын да. И Маңғыстау облысы, бұйырса Маңғыстау облысы, Ақтау, Жаңаөзен және Мұнайшы елді мекендерінде боламын октябрьдің примерно 20-ларында. 3 елді мекенде боламын. Тоже жаңалықтарды осы мен парақшамды қарап отырыңыздар. Алдын ала айтылады қай жерде, қай уақытта бәрі айтылатын болады. Где-то октябрьдің 20-ларында дайын болыңыздар. Маңғыстау. Қазір сөйлесіп жатыр, Хакиматпен келісіп жатырмыз. Бұйырса, так. Че еще? Не айтам дедім. Сол, в основном. Түнгі шай жұма 22:00 немесе 21:00-де. Мен енді стараюсь түнгі шайға қызықты қонақтарды шақыруға, пайдасы тиетін қонақтарды шақыруға, өзім тексерген эксперттерді шақыруға тырысам. Вот, сіздерге пайдалы болсын деп. Келесі қонағым, скорее всего, будет юрист. Да, скорее всего, будет юрист. Именно отбасылық проблемалар бойынша, опекунство, бірдеңе, развод, имущество, брачный контракт, алимент деген темаларда әйел адам не істеуге болады, бізде қандай заң бар. Осы мәселе бойынша заңгер шақырам түнгі шайға. Енді қатындар бәрі сендер үшін ғой, сендер үшін, сендердің сауаттарың үшін. Брачный контракт туралы сөйлесеміз тоже. Егер қазіргі кезде мысалы қыздар бар да бізде, уже үйі бар қыздар, уже машинасы бар қыздар, күйеуге тиген кезде жаңағы қалай не істеуге болады. Осындай мәселеде имущество разделение, брачный контракт туралы әңгімелер қозғауға тырысамыз, ажырасудағы проблемалар. Вот. Сол өткенде түнгі шайға кім келді ғой? Құндыз келді ғой. Енді сол Құндыздың үйіне барып шай ішейін деп жатырмын. Үйіне барып көрсетіп, ол да Құндыздың да тура мен сияқты 2 ұлы бар. Біз екеуміз қатты ұқсаймыз бір-бірімізге. Оның да 2 ұлы бар. Вообще жалпы ұл тәрбиесі туралы сөйлесеміз, одан бөлек күйеумен қарым-қатынас, ол да күйеу жұмыс істейді, ол да жұмыс істейді. Екеуі де жұмыс істеп жүр, бала тәрбиесіне қалай уақыт бөледі деген сияқты мәселе, семейный бюджет, ақша жинау. Мысалы, Құндыз өте жақсы ақша жинайды. Вот у нее вот это такой плюс. Сондай сияқты оның секреттарын бәрін біліп сендерге сұрақтарды қойып сендерге тауып берем деп обещаю, но это будет не завтра. Ертең мен өзім жүргізем, одан кейін қонақ тоже бұл. Жалпы қонақпен келетін түнгі шайларды қарап отырсыңдар, я всегда максимально стараюсь все самое полезное давать. Сол, так, все, да, по-моему, бәрін айтып болдым. Все, всем пока, всем хорошего дня. Осы эфирді басқалармен бөлісіңдер. Всем пока.